Бүгін еңселі егемендігіміздің, тұғырлы тәуелсіздігіміздің айғағы ұлттық мереке – Республика күні. Айтулы күні қазақ елінің туын көкке көтеріп жүрген азаматтар мен азаматшалар бағдарламамыздың құтты қонағы болмақ. Қайрат футбол клубының нағыз жанкүйері 10 жасар Ықылас Сәбитұлы. Өз қолымен сүйікті ойыншысының киімін жасаған ол Қайрат, Реал құрамаларының кездесуі кезінде әлеуметтік желінің жұлдызына айналды. Мен Қайрат, сол матч күні мен Қайраттың нағыз жанкүйері болғым келді және де матчты мен Қайрат футбол клубының өзінің формасын киіп көргім келді. Мені оны Қайрат футбол клубының жейдесі болмағандықтан, мен бұны сары қара футболкаға сары скотчтан жабыстырып істедім және де бұған «Сатпаев» деген жазуын қағаздан жасаған болатынмын.